Қыздар, кім әлі қонақ шақырса, дастарханға кәмпит, пішінай қойып жүр? Сол желінбесе де, әлі қоятындар бар ғой, иә. Осы жолы өзім үйге қонақ шақырдым. Тіпті бар ғой, сенесіздер ма, бір штук пирог та алған жоқпын ғой. Инстаграмнан мынадай керемет десертті көріп қалдым. Қараңыздаршы енді, сыртының өзі қандай күшті. Мынаны енді біреудің үйіне барғанда сыйлық ретінде қонаққа апарсаңыздар, ұялмай апарасыздар ғой. Алдыда Жаңа жыл келе жатыр. Жаңа жылға мынадай сыйлық енді күшті болайын деп тұр. Қараңыздар, пирамида тәрізді етіп жасалынған, сырты ою өрнекпен, үш қабат. Осының үш қабаттың ішінде барлығы қазіргі кезде хит болып жатқан тәттілер ғой. Енді мына десерт деген дастарханыңызды күшті қылайын деп тұр. Бұны енді үлкеннен бастап кішілеріне дейін жеп қояды ғой. Бастысы, желінеді. Бәрі свежий, таза шоколадтан жасалынған. Сыйлық ретінде сыйласаңыз, алған адам деген енді қуанары анық. Бұл Мега Селквейдің екінші қабатында сатады. Инстаграм арқылы тапсырыс берсеңіздер де болады. Жаңа жылдық дастарханға қойсаңыздар, енді қонақтарыңызды таң қалдырып, дастарханыңызды жайнататыны сөзсіз. Ал сыйлық ретінде сыйласаңыз, бұл сыйлыққа қуанбайтын адам жоқ шығар енді. Сондықтан да видеоны жоғалтып алмас үшін сақтап алыңыз. Дәл осы видеоны сыйлық іздеп жүрген жақындарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Әсіресе жігіттер қауымына жіберіп қойыңыздар. Сыйлық іздеп басы қатпасын, дәл осындай десертті жақындарының барлығына сыйлап шықсын.